Өнер құдіреті мәңгілік деп жатады ал сахна өнері шексіз. Онда ішкі күйзелісіңді жан дүниеңнің жан айқайын көрсете аласың деген айдарымыздың кейіпкері шексіз талантқа, асқан дарынға ие. Ол театр актрисасы, кино әлемінде де бағы жанған, мұң бұрала билейтін биші, тайквандодан қара белбеу иегері, ісмер тігінші. Әнші, ал қазір екі баланың анасы. Режиссер Ермек Тұрсыновтың «Келін» атты фильм арқылы көпшілікке танылған талантты актриса Гүлшарат Жұбаева монша өнердің кімнен дарығанын баяндап берді. Бірінші мен ойлайым, Алланың берген әркімге жаңағы несі болар, сыйы болар, мүмкін екінші ата-анамның тәрбиесі. Бұған деген жаңағы тігіске де баулай білуі, анамның тігінші болғаны, екінші жаңа өзімнің нағашы шағымның бәрі спортпен айналысатын кісілер болған, сондықтан спортқа барғаным да сол. Киноға түспеген актер жесір қалған әйел секілді деген кино әлемде бағы жанды. Енді ізденіссіз отыру кейіпкерімізге жат. Тіпті бүгінде эстрадамыздан ойы балар орны бар өнер иесі болуға да кетер емес. Актриса есебінде жан-жақты болған дұрыс қой. Енді мен әнші болып артын қалам деп айта алмаймын. Дегенмен халық жақсы көріп тыңдап, сүйсініп тыңдап, немесе сұранысқа ие болып жатырса, ары қарай көре береміз. Ол халықтың еншісінде, тыңдарманның еншісінде. Маған ең жақын актрисалық өнер деп айтар едім. Өйткені актриса болғанда ішкі жан дүниеңді көрсете аласың. Бұйырған әрбір рөлін өз баласындай көріп бөліп жарғысы келмейтін кейіпкеріміздің әлі де болса сомдағысы келетін образы, рөлі бар. Менің сомдағым келетін рөл көбіне драмалық жағынан жақындау. Өйткені өзім драмаға жақын болғандықтан ба, немесе сондай бір қиын рөлдерді, психологиялық тұрғыдан қиын рөлдерді алған жақсы көремін. Менде комедия дейді ғой, бірақ комедиядан көру керек еді. Менің өзіме енді өзінің жан дүниеме жақыны кішкене драмалық рөлдер. Жылайтын, тұрмысы қиын әйелдерді сондай сияқты. Ал өзінің тұрмысында сәттілік билеті оңынан түскен. Бір шаңырақтың түтінін түтетіп отырған Гүлшарат ата енесінің ибалы да инабатты, нағыз қазақы тәрбие көрген келіні. Әр сәттен ләззат алар сүйікті ісімен дөңгелетіп отырған өз кәсібі бар. Ал ең бастысы, мені түсінер азаматым әр қашан жанымда дейді. Мен үшін әйел бақыты деген жаныңда жақсы көрген жарыңның болуы, балаларыңның аман сау жүруі, ауырмай, сырқамай, сен түсінетін ата енеңнің болуы деп ойлаймын. Екінші жақсы көрген жұмысың, жақсы көрген ісіңмен айналысу. Ендеше сүйікті ісіңіздің нәтижесі көпшілік көрерменді қуанта берсін. Актриса Гүлшарат Жұбаева мен таңғы шайда болған Қазына Әбдіғаппар, Ильхам Аюпов, жаңа күн.